бағдарламаның басты демеушісі Мола Порт. Унирде егіз козыдай жарасқан апалы сіңілі актрисалар Гүлбаушан мен Қарагөз Тілеубековалар. Анасы Ақжолтай апамыздың 80 жас мерейтойын дүркіретіп өткізді. Анаға деген асыл құрмет оны тойханаға кіргізумен ақ басталып кеткен еді. Дүбірлі тойға алыс жақындағы ағайын жұрт, туған туыс қатар замандаспен бірге өнер адамдары да шақырылған. Қазақ эстрадасының жарық жұлдыздары әннен шашу шашап құттықтауларын жеткізіп жатты. Біздің осындай аналарымыз аман болсын, дені сау болсын, ауырмасын. Енді қазіргі осы балалардың алдында, немере шөберелердің алдында еркелеп бүгін мынандай той жасап отыр ғой. Қаншама баланы өмірге алып келіп, бұл 80 жылдың ішінде қаншама қиындық көрген аналарымыз. Сондықтан да бүгін міне осындай зейнет тойы, бүгін әдемі той, біз өте қуаныштымыз. Гүлбаушан әпкеммен, Қарагөз әпкеммен жақсы араласамыз. Сондықтан да біздің анамыз деп білемін. Сондай ақ Ақжолтай анамыздың мерейлі мерекесі той ғана емес, үлкен концерттік бағдарламамен ұйымдастырылыпты. Бұл тойда тілек те айтылды, ән де шырқалды, би де биленді. 80 жас деген ол деген Құдайға шүкір осындай жасқа жетіп жатырғанына Алла көпсін берсін, Алла 100 жыл нәсіп етсін сол апамызға. Енді анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді. Оны біздің Гүлбаршын мен біздің жаңағы қарагөзімізден байқауға болады. Себебі әрқашан көңілді, еркелеп, жарқын болып жүреді сондай. Апамыз 80 жасқа толып жатыр екен, қуанышты бөлісуден көбейеді дейді. Сондықтан қуанышымен бөлісуге тырысамыз. Өйткені біздің де анамыз 80 жасқа толған қалаймыз. Тек жақсылық тілейміз. Осындай елдің сүйіктісі болған қарагөздей қызы бар. Біз енді сол кісіні көріп мектепте өскен балдарымыз ғой. Көп жылдар бойы сахнадан көрінбей кеткен жігер тобы да осы тойда, осы қуанышта болды. Әндерін шырқап, сағынысқан тыңдармандарымен қауышты. Бүгін Гүлбаушан әпкеміз бен Қарагөз әпкеміздің шаңырағында үлкен қуаныш болып жатыр. Анамыздың 80 жас тойына келіп, қуаныштарына атсалысып келіп қалдық. Той той қыласа берсін, тек қана осы қазақ елінде той болсын. Ал тойдың болғанынан боладысы қызық деген. Той иелері Ақжолтай анамыздың тойын тосын сый ретінде ұйымдастырған екен. Қуанышқа барлық ет жақындарды шақырғандарын айтып, ризашылықтарын білдірді. Менің анам онша жаңағыдай жақсы көрмейді, бірақ сюрприз жасап, осы ұлдары, қыздары, осы туған туысқандар бар, көрші қолан, өнер адамдары осы тойды көтеріп, мамамның көңілін көтеріп жатырмыз. Сондықтан да мен бүгін бақыттымын. Осындай анамыздың туған күнін өнер адамдарымен, өзінің жолдастарымен, халықпен, өзінің көрші қолаңдарымен, туған туысқандарымен атап отыр. Гүлбаушан мен Қарагөздей өнер иелерін өмірге әкеп, ұл қызды тәрбиелеп, 80-нің сеңгіріне шығып отырған Ақжолдан таймаған Ақжолтай анамызды музон арнасы да құттықтайды. Қазақтың тойы бітпесін.